Қызылордадағы жаппай тәртіпсіздіктің ақ қарасы әлі анықталып жатыр. Бүгінде дүрбелеңді қылмысқа қатысы бар деген күдіккеленген 22 адам сот шешімімен қамаудан босатылды. Әкімшілік тәртіптік шаралардың көбі қысқарып кетті. Дәл қазір өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы бізбен тікелей байланысқа қосылып тұр. Әділбек, қаңтар қақтығысының соңғы мәліметтерін өзіңізден естісек. Кеш жарық, саламат. Ойранның ортасында болғандардың барлығы жазадан жалтанған жоқ. Полиция 59 қылмыстық іс қозғап, 99 күдікті қамауда отыр. Оларға кісі өлтіру, террорлық акт, қарақшылық және билік өкіліне күш қолдану секілді айып тағылып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Сондай-ақ 5 қаңтар күнгі жаппай тәртіпсіздік кезінде қаладағы мәйітханалардың біріне шабуыл жасалып, қанды қақтығыс кезінде өлген адамдардың мүрдесі ұрланғанын бүгін құзырлы органдар растады. Бүгінгі таңда қазір изгумация жасалынды, олар бойынша анықталды, қай жерде жерленген, ол бойынша жаңағы санкция бойынша алынды. Неше мәйіт? 5 мәйіт бойынша бізде бүгінгі таңда уже изгумация жасалынды. Оқиға ізімен қолға түскендерден 3 қару жарақ және қадай құрылымдардың құралдары тәркіленген. Сондай-ақ қалада 147 автокөлік өртенгені нақтыланды. Мұнан бөлек тұрғындардан 50-ге жуық арыз шағым түскен жеке мүлкіне қатысты. Сондай-ақ полицияның тергеу әрекетіне 20 шағым түскен. Ол бойынша ішкі тексеріп жатыр деді тергеу бөлімінің бастығы. Саламат. Рахмет, Әлібек, түсінікті.